Ким Чен Ын 4-ші рет Қытайға аяқ басты. Оның Бейжіңге сапары қаңтардың 10-ына дейін жалғасады. Солтүстік Корея көшбасшысының бұл сапары әу баста құпия болды. Тек 7-ші қаңтар күні кешке қарай жергілікті ақпарат құралдары Ким Чен Ын мінген пойыз Қытаймен шекарадағы Даньдун қаласынан өткендігін хабарлады. Сонымен Кимнің бұл қадамын сарапшылар қалай жорып отыр? Бейжіңнен тілшіміз баяндасын. Ким Чен Ын Дональд Трамптың қатысуымен өтетін саммиттің қарсаңында Бейжіңге арқа сүйеуі мүмкін. Қытай сарапшыларының осындай пікірін жергілікті ақпарат құралдары бүгін жариялады. Атап айтқанда, Ким Чен Ын Қытай Халық Республикасына ақыл кеңес пен қолдау сұрау үшін келу ықтимал дейді. Global Times-қа сұхбат берген Қытай қоғамдық ғылымдар академиясы жанындағы Шығыс Азия зерттеу орталығының қызметкері Ван Цюншен. Оның айтуынша, Ким Чен Ын Трамппен кездескен соң өз елін дамытудың жаңа дәуіріне жетелейді. Саммит Пхенянға көптеген мүмкіндіктер әкелуі тиіс деген пікірде. Корея Халықтық Демократиялық Республикасы үшін биылғы жыл Қытайдағы 1979 жыл сияқты болады. Дәл сол кезде Бейжің реформалар мен өзгерістерге кірісіп, сыртқы мемлекеттер үшін әлемге ашықтық саясатын енгізген болатын. Ким Чен Ын Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің шақыртуы бойынша 7-ші қаңтардан бері Бейжіңде жүр. Бұл сапар ақш пен Корея Халықтық Демократиялық Республикасының 2-ші саммиті қарсаңында өтіп жатыр. Сондықтан әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылыққа оң әсерін тигізеді дейді Қытай сарапшылары. Естеріңізге сала кетейін, бұл Ким Чен Ынның соңғы 11 айдағы Қытайға 4-ші сапары. Ол былтыр наурыз, мамыр және маусым айларында келіп кеткен болатын. Нұрбек Бекен, Жансый, Хабар 24, Бейжіңнен.